қаладағы ең өзекті мәселенің бірі қазір қоғамдық көлік. Оған да енді 10 жылдан асты, ол да ескірді. Өйткені күндіз-түні тынбай жүреді. Сондықтан қоғамдық көліктің де мәселесін шешуге біз шешім қабылдап, қазір жаңадан 150 автобус алайын деп жатырмыз. Уже 100 автобусқа уже конкурс жарияланды. Құдай қаласа шілде, тамыз айларында келеді деп жоспарлап отырмыз. Келісімдеріміз бар. Алдағы уақытта тағы да 50-ін аламыз. 150 үлкен сыйымдылықтағы автобустар алып келсек, қазіргі заман талабына сай, ішінде жаңа кондиционері бәрі бар. Сондай қалада тиімді халыққа өздерінің қызметін көрсететін болады. Жол мәселесіне байланысты да қазір 3 миллиардтай қаражатты бөлсек, алдағы уақытта оны 2 есеге дейін жеткіземіз. Қалада тағы қандай шешілмеген мәселелер бар, соның бәрін кезек-кезегімен шешетін боламыз. Оған мүмкіндіктеріміз бар. Қаладан жастар сарайын салайын деп жатырмыз, неке сарайын. Оған кешегі сессияда қаражатын бөлдік, 1 миллиард 600-дай. Одан бөлек өнер орталығын салуға да қаражат қарастырып қойдық. Оны да осы жақын күндері, алда осы жаз айларында бастайтын боламыз.